Нұротанның облыстық филиалы бүгін партия қатарына өткен жаңа мүшелеріне салтанатты түрде партиялық билеттерін табыс етті. Тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылған шарада ең үздік бастауыш партия ұйымы республикалық байқауының жеңімпаздары да марапатқа ие болды. Жиында сондай-ақ партия филиалы жеткен жетістіктер таразыланып, міндетті меже-жай айқындалды. Партия мүшесі болу бұрыннан үлкен мәртебе, ал билік партиясының қатарына ену қоғамдық өмірге, ел саясатына араласудың зор мүмкіндігі. Сондықтан Нұротанның құрамына жаңа кірген өкілдердің алдында елбасы саясатын жүзеге асыру үшін аянбай тер төгу міндеті тұр. Мемлекетіміздің тиімділігі артты, ұлтаралық татулық орнықты, ынтымақшылдық қалыптасты. Бәріміз бір ананың, бір атаның баласындай елбасының төңірегіне бір ядроға топтасып келе жатырмыз. Бүгін партиялық билетке 14 азамат қол жеткізді. Олардың барлығы дерлік партия идеялар мен қағидаттарын қолдайтын. Өз еңбектерімен еліміздің дамуына зор үлес қосып келе жатқан азаматтар. Осы партияға сәттілік тілейміз. Елбасымыз аман болсын. Болашақта жарқын Қазақстан еліміз дамый берсін. Жастар осы партияға бәрі келіп қосыла берсін. Партияның саны көбейе берсін. Елбасымыз алға. Тек қана Қазақстан өркендеп, ары қарай дамый берсін. Жиында сондай-ақ ең үздік бастауыш партия ұйымы республикалық байқауының жеңімпаздарына алғыс хаттар табыс етілді. Ортақ мақсат, ортақ мүдде тоғыстырған Сайрам аудандық электросеть бастауыш партия ұйымы сияқты бірлестіктер жүлделі орын тұғырынан көрінді. Жеңіс қанаттандырады. Елдік мәселелерді шешуге Нұр Отан партиясының қолға алған іргелі жобалары мен бағдарламаларын іске асыруға үндейді. Перизат Нұрбаева, Батыр Оразбеков, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.